Қазақта қарғы салма, алғы сал дейді ғой. Жалпы кез келген мұсылман баласы батаны жақсы көреміз. Ақ батамен ел көгерер, ер көгерер деп болашағымызды жақсы алғыспен, жақсы батамен тығыз байланыстырып қараймыз. Алайда батаға қаншалықты біз жақын жылы қарасақ, соншалықты біз Қарғызстанда өте сақтануымыз керек. Хадистерде жәбірленуші адамның қарғысынан сақтаныңыздар. Адам нақақ-танақақ күйген кезінде, біреудің тізесі батқан кезінде, әділетсіздік көрген кезінде, басқа да сонда бір ашынған жағдайларда налуы мүмкін. Жаңа адамға қарғыс қарғап тілдеуі мүмкін. Дегенмен осындай ешкімге әділетсіздік жасамау арқылы не істеп жаңағыдай адамдардың қарғысынан сақтаныңыздар еді. Өйткені жәбірленушінің қарғысы ол Аллаға тікелей жететін қарғыс болады деп хадистерде айтылады. Енді кез келген мұсылман ғалым қарғыстауға шақырмаған. Пайғамбарымыздың өзі де өздеріңе қарғыс айтпаңдар, бала шағаларыңа қарғыс айтпаңдар, тіпті малды да тілдемеңдер дейді. Кейде топалан келгір, түрлі жаңдай нәрселермен тілдеп жатады. Ашын мәнісінде бір уақыттар болады, дұға қабыл болатын, сол уақытқа сай келсе, сіздердің қарғыстарыңыз қабыл болуы мүмкін дейді. Сол себепті қазақта да айтқандай, жүйелі қарғыс жүйесін табады, жүйесіз қарғыс иесін табады деп айтқандай, бұл қарғыс дұрыс айтылмаған жағдайда, орынсыз қарғаған жағдайда ол міндетті түрде ол қарғыс өзінің иесіне кеп тиетін болады. Сол себепті мұсылман адамды ешқашан қарғыстамау керек, тілдемеу керек, оған жамандық ойламау керек, қайта бір-біріне үнемі жақсы тілекте, жақсы ниетте, жақсы дұғада болуға тырысу керек. Хадистерде күнәсіз ауызбен дұға етіндер дейді. Ол қалай деп сұраған уақыттарында бір-біріңе, бір-бірің үшін күнә жасай алмайсыңдар. Сондықтан бір-біріңе жақсы тілекте, жақсы дұғада болыңыздар дейді. Қарғыс тілеу ол бауырыңызға өлім тілеу дегенде хадистер бар. Сондықтан жалпы алған кезде ислам жүйесі, ислам тәрбиесі қарғыс айтпауға қайта бір-біріне көмекші болып, сүйеу болып, жақсылық жасап, бір-бірінің үлкендердің әсіресе ақ батасын алып, өсіп өркендеп, көгеріп көктеуге шақырады.